Şimkent қаласы Еңбекші аудандық полиция басқармасына жергілікті тұрғын алаяқтың құрбаны болғанын айтып арызданды. Оқиға халыққа қызмет көрсету орталығында болған. Жүргізуші куәлігін алуға өтініш беру үшін кезек күтіп отырған жігіт кездейсоқ бейтаныс біреумен танысқан. Ер адам оны көлік жүргізу куәлігін еш қиындықсыз аз уақыт ішінде алып берген алатынына және онда таныстар бар екеніне сендірген. Өз қызмет үшін жәбірленушіден 200 мың теңге қаражат алып ізін суытқан. Анықтаушылар аталған жайтты алаяқтық бабы бойынша тіркеп, жедел іздестіру жұмыстарына кірісті. Нәтижесінде күдікті қала аумағында ұсталып, Еңбекші аудандық полиция басқармасына жеткізілді. Тергеу барысында ер адам өз кінәсін толық мойындап, жасаған ісі үшін өкінетінін жеткізді. Жәбірленуші өзіне келтірілген материалдық шығынның толық өтелуіне байланысты азаматқа кешірім берді. Сондай-ақ қызметтік міндетін жедел әрі адал атқарған үшін Еңбекші аудандық полиция басқармасының анықтаушысы полиция аға лейтенанты Құдайқұл Аптекаевқа өз ризашылығын білдірді. Өз кезегінде тәртіп сақшысы тұрғындарды алаяқтардан сақ болуға және мемлекеттік қызметтерді арнайы мекемелерден белгіленген тәртіп бойынша алуға шақырды. Ал Түркістан облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері Сарағаштық полицейлермен бірлесіп жедел іздестіру іс-шараларын жүргізді. Нәтижесінде есірткі құралдарын сақтап өткізді деген күдікпен жергілікті тұрғын анықталды. Күдіктінің тұрғын үйі мен ауласын тексеру барысында ауласынан 2 дерек есірткі өсімдігі және 20 литрлік ыдысқа салынған есірткі затына ұқсас заттар және 50-ден астам қорапқа салынған марихуана заттары табылды. Даттай дәлелдемелер сараптама қорытындысына жіберіліп, қорытындысына сәйкес 15 келіден асатын марихуана заты болып табылды. Қазіргі таңда күдікті қамауға алынып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігімен аса ірі көлемде есірткі затын сақтау дерегі бойынша іс қозғалды. Бұл факт бойынша күдікті қамауға алынған. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, оқиғаның толық мән-жайы анықталып жатыр. Күнтуар Мбек, Диана Әбіләзиз, жаңалықтар.